Ал, ассалаумағалейкум жігіттер, дәл қазір мен сіздерге FIFA 24-те немесе FC 24-те қандай тактикамен тез өздеріңнің жолдас балдарыңды немесе турнирлерде қалай ұтуға болатынын туралы айтып түсіндірем. Менің өзімнің ең жақсы көретін тактикам бұл 4-4-2. Бізде Решфорд 6-та Гризман, бұл Ultimate режим, бұл жерде өзіңе ұнайтын ойыншыларды сатып аласың. Ақшаң жеткен ойыншыларың болса ғана сатып аласың. Дәл қазір мен сіздерге қазір осы тактика туралы кішкене түсіндіріп беремін. Бізде 4-4-2, алда Гризман, Решфорд, одан кейін Дембеле, Неймар. Неге Дембеле мен Неймарды мен екі жаққа ауыстырып қойдым? Ол внешнемен Неймар өте жақсы тебеді. Айналдырып емес, аяқтың сыртымен Шведа деп айтады. Шведамен өте жақсы тебеді. Содан кейін мен Неймарды осы жаққа қоямын. Решфордта бізде забегает за защитников, одан кейін Гризманда да тура сондай, одан кейін Эрнандесте бізде оставаться сзади, и Уолкерде оставаться сзади. Негізі Хакими болса, или Уолкер болса, негізі бітіп істеуге болады, сбалансированных қалдырып қоясыздар. Алдыға да артқа да үлгеретін ойыншының бірі Уолкер, және пасты да навесті де жақсы береді. Бірақ мен страховаться етем, сол үшін оставаться сзади дейм. Неймарда менде иногда вырываться в штрафную, немесе үстіп играть на фланге деген сияқты ауыстырып тұрам, бірақ негізі үстіп вырываться в штрафную қалдырам. Дембеле де дәл солай, менде үстіп вырываться в штрафную деп тұрады. Қазір енді басқа жөстік алғаннан кейін тактика кішкене бұзылып кетеді. Одан кейін бізде схема солай қала, тактика мені қараңыздар. Защитный стиль, прессинг при потере мяча. Оны қойсаңыздар да болады, қоймасаңыздар да болады, негізі сбалансированный ойнасаңыз да болады. Бірақ менікі прессинг при потере мяча, сол ең дұрыс. Ойыншылар тез допты алып қояды. Одан кейін по всей ширине біреулер 50 стандарт, біреулер 40, немесе 45, менде 46-45 тұрады, өзіме ұнайды. И сіздерге де ондай ұнау керек, особо арасы алыс емес, ортадан қарсыластарыңыз түргенікпен пас берсе, соның бәріне дайын болады. Екіншісі глубина. Глубина бізде алдыға қарай доп, мысалы қарсыласың пас беріп атса, осы глубинаның 70 болған, 65-66 болғанның арқасында сіздер тез допты алып қоя аласыздар. Негізі осы 65 пен 70-тің арасын кейбір спортсмендер қояды. Менде сбалансированный голевой момент, менде прямые пасы деп тұрады. Осы тактиканың керемет ғажайып секреттерін көрсеткім келіп отыр. И фланг кетеді Юсуп Дембеле. Болды. Міне. Фланг Дембеле ашылады. Сіздер шетке бересіздер және и ортаға гол. Қиын ештеңесі жоқ. Тактикада қазір өздеріңіз көріп аңыздар. Үстіп тіке бересің и ойыншылар қашып кетеді. Мынау енді узкий ойнасаңыздар, сіздер бит ойнайсыздар 40-пен. А егер де флангпен ойнаймын десеңіздер, 50 өте зор. Игроки в штрафной тиіспеңіздер, мына көбірек қып қойсаңыздар, алдыға ойыншыларың жүгіріп кетеді де, контратакада тез ұсталып қаласыздар. Негізі осы өзінің стандартында болған жақсы. Угловой да стандарт, и штрафной да бізде стандарт. Неймар. Бруно Фернандеш. Фланг, осылай ойыншыларыңыз шығып кетеді. Тағы да бір рет айтып кетейін, бұл бізде 4-4-2 онлайн режимде ойнайды. Қарсыласымыз шыдай алмай шығып кетті. Біз оны 4-5 рет ортада күтіп алдық. Тағы да бір голдарымызды көріп жіберсек, бірінші гол бізде промах болды. Қандай промах? Мен гол. Флангпен барасыздар. Забегать за защиту тұрады Дембеледі ортаға. Үстіп қиын ештеңесі жоқ. Бұл 4-4-2 тактиканың бірі. Мына жерде де қараңыздар, флангпен барасыздар, Решфорд өзімен біреуін алып кетеді, бірақ мына жерде Бруно Фернандеш бір өзі қалып кетеді. Так что қиын еш нәрсесі жоқ. Осы тактиканы скрин істеп алып игротекаларда жолдас балдарыңызбен ойнасаңыздар болады.